армысыздар дақталумет, Алматы арнасының эфирінде жаңа көзқарас. Студияда мен Әлібек Шынтемір. Кей деректерге көз жүгіртсек, өңірлер бойынша отбасылық тұрмыстық қылмыстардың ең көбі Алматы облысында жасалған деп көрсетеді. Мәселен, бір жылда 64 іс тіркеліпті. Ал Павлодар облысы 2-ші, Шығыс Қазақстан облысы 3-ші орынға табан тірепті. Осы тұста көрермендерден көңілге қонымды сауал туындайды. Не себепті Алматы облысында отбасыға қатысты қылмыс қаптап тұр деп жазады. Ендеше, жаза жеңіл ме, әлде тәртіп төмен бе? Азаматтардың өзінде жауапкершілік жоқ па? Иә, бүгінгі көзқарас осы мәселеге қатысты болмақ. Ендеше бүгін сұхбат өрбітетін мәртебелі мейманымызбен таныс болыңыздар. Алматы облыс прокурорының орынбасары Күренкей Азамат Жолдасбекұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Бүгінгі өзекті сауалдарға жауап беруге дайынсыз ба? Иә, дайынбыз. Азамат мырза, қазіргі таңда отбасыдағы зорлық-зомбылық мәселесі өте өзекті болып отыр. Тіпті ел президентінің өзі бұл мәселеге баса назар аударып отыр. Осыған байланысты облыста қандай жұмыстар жасалып жатыр, нәтижесі қандай және қандай қылмыс аштыңыздар? Осы бойынша тоқталып өтіңізші. Расында да бұл қылмыстар бүгінгі таңда өте көп тіркелуде. Тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі әрдайым құқық қорғау органдарының және басқа да мемлекеттік құзырлы органдардың ерекше бақылауында. Қазіргі таңда әлеуметтік желілердің жақсы дамуына байланысты бұл құқық бұзушылық латенттіктен, яғни жасырын түрден ол беймәлім түрге айналып атыр. Ол өте жақсы үрдіс деп санаймыз. Өйткені бұрын құқық бұзушылық болған жағдайда үйдегі әйел азаматтар оны жасырып, сыртқа шығармайтын кездер болатын. Бүгінгі таңда ол қылмыстарды жасырын емес, күнделікті болып атқан қылмыстарды жұмыстар атқарылып атыр. Ол статистикалық жағдайға келетін болсақ, былтыр 70-ге жуық қылмыстық іс тіркелді. Қылмыстық іс 2700-ге жуық әкімшілік істер келген. Бірақ оны 2022 жылғы статистикамен салыстыратын болсақ, бізде бұл санаттағы қылмыс төмендеп жатыр. Яғни қылмыстық құрамы бойынша 11%-ға, әкімшілік жауапкершілікке тартылу бойынша 28%-ға төмендеген. Сонымен қатар, сөзіңізді қоса кетейін, жалпы қазір арыз берілмесе де отбасыдағы зорлық-зомбылық тіркелетін болса, ол іс қозғалады, солай ғой? Бұрын тек қана жәбірленуші тарап арыз бергеннен кейін ғана қылмыстық іс қозғалады. Иә, міндетті түрде қылмыстық іс қозғалады. Ол қатаң бақылауға алынады, полиция департаменті тергейді, прокуратура өз тарапынан жағаға оған құқықтық баға беріп, сотқа дейін жолдағанша дейін прокуратура қызметкерлері оны бақылауға алып отырады. Енді айта кетіңізші, сіздер енді осы бағытта зерттеу жүргізіп жүрсіздер ғой. Неге отбасында үнемі таяқ астында қалатын, соққының астында қалатын қауқарсыз баламен нәзік жандылар? Не себепті ер адамдар қол көтеруге бейім? Әлде олар осынша әлі жуаз ба? Расында да біз бұл бағытта талдау жүргіздік. Бұл талдаудың нәтижесінде бізге байқалғаны, бұл қылмысты істейтін көп азаматтар, зорлық-зомбылыққа баратын азаматтар ол масан күйде жасалады, жұмыссыздық орын алады. Және де жағаға ол азаматтардың кейпіне қарасақ, ол сыртқы ортада тыныш болғанмен үйде өз жағаға күшін баласына немесе жағаға жолдасына жұмсайтын азаматтар болып табылады. Ол жағаға жұмыссыздық пен күнделікті масан күйде болған азаматтардың тарапынан жасалатын қылмыс деп біз жаға талдаумен келдік. Демек, бірінші мынау алкогольдік ішімдіктерге әуес болу, екінші жұмыссыздық, одан кейін жаңағы қоғамдағы қандай да бір өшін үйіндегі әйел бала шағасына көрсету деп зерттеп көрдіңіздер, иә? Иә. Түсінікті. Енді қазақ айтады ғой, ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын ізде дейді. Осындай отбасыдағы жанжалдар болмас үшін қандай да бір жаңағы келіссөздер, немесе бір профилактикалық тәжірибелік істер, немесе бір бағдарлама жолға қойылған ба сіздерге? Иә, әрине, күнделікті ол жұмыс іске асырылып жатыр, мен жаңа айтпақшы. Жаңағы мемлекеттік құзырлы органдармен біз бірлесіп күнделікті жаңағы профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Оған күнделікті жаңағы арнайы кесте бар, қандай мекен жайда, қандай қылмыстар жасалып жатыр, кім жасалып жатыр, неге жасалып жатыр, ол азамат қанша рет қылмыс жасады, соның бәрін зерделеп күнделікті ол бағытта жұмыстар жалғасуда.
Ал мынау енді сіздердегі әлеуметтік желілеріңізді мониторинг жұмыстарын жүргізу барысында біздің ұжым жалпы бақытты қауіпсіз балалық шағатты жоба жолға қойған екенсіздер, иә? Осы бойынша айта кетіңізші, мақсаты қандай, қандай жұмыстар жүргізілді? Иә, расында да біз мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың әділетті Қазақстан экономикалық бағдары жолдауында әр балада бақытты және қауіпсіз балалық шақ болуы тиіс деп атап өткен. Осыған орай біз балаларға қатысты қылмыстардың жиіленуіне байланысты осы Алматы облысының прокурорының бастамасымен бақытты және қауіпсіз балалық шақ деген біз проект бастадық былтыр қазан айынан бастап. Оның жағаға не басты мақсаты зорлық-зомбылық қаупінде тұрған немесе оған ұшыраған балаларды тауып және сол зорлық-зомбылыққа ұшырамауға алдын ала жұмыс жасап жатырмыз, ұшырамауға жұмыс жасап жатырмыз. Және толық емес әлеуметтік жағдайы төмен, қаржылық жағдайы төмен отбасылармен кездесу өткізіп, және 436 өгей әкелерімен тұратын жанұяларды аралап өттік осы мобильдік топпен. Сөзіңіз аузыңызда жаңа өгей деп айтып қалдыңыз ғой. Алматы облысында жалпы соңғы уақытта мына Іле ауданында үлкен бір жалпақ жұрттың жағасын ұстатқан бір оқиға болды. Сіз айтпақшы, өгей әкесі өзінің азаматтық некедегі жарымен екі баласына қол жұмсап, үйін өртеп кеткен болатын. Демек, бұдан туатын мәселе, жаңағы сіздер тізімге алып отқан өгей әкелер, азаматтық некедегі азаматтарға қандай да бір бақылау бола ма? Ай сайын барып тексеру деген сияқты ішімдікке қатысы бар ма, жоқ па, алдын алу шаралары бар ма осы тұста? Иә, әрине, осы тұста тек қана жаға өгей әкелерін атап өттік қой, бірақ та жағаға оның алдында жағаға өз жаға жанұясына қол жұмсап немесе масан күйде үйде көрініп жүрген әкелерге қатысты, аналарға қатысты біз жаға мобильдік топ аясында жағаға обход жасап олардың үйлерін, сол азаматтармен біз профилактикалық жұмыстар жасап отырмыз. 9 қылмыстық іс қозғалды, 94 атаны әкімшілік жауапкершілікке тартылды, 33 бала әкешесінен дұрыс тәрбие немесе күнделікті тұрмыстық жағдайы төмен болғандықтан 33 бала тартып алынды әкешесінен. Және қазіргі таңда ол балалар қайда апарып орналастырыңыздар? Арнайы мемлекеттік балаларды жаға орналастыратын орган бар. Ол бізде Алматы қаласында бағана ашылды орналасқан, сол жерге орналастырылады. Қазіргі таңда 11 балаға қатысты әкешесінен жағағы тартып алу дейді. Одан кейін бір балаға қатысты әкешесінен шектету, тәрбиесінен шектету. Яғни ата-ананың балаға қарау деген құқынан айыру, иә? Өйткені тартып алу деген енді тұрпайы естілу мүмкін, көрермендер түсінбей қалуы мүмкін, иә? Құқынан айыру фактілері бойынша бізде 11 іс қазір біз талап арыз сотта қаралып жатыр. Түсінікті. Енді жаңа сөзіңізді айтып жатсыз ғой, профилактика жұмыстарын жасап жатырмыз деп. Сонда облыстық прокуратура тек осымен ғана шектеле ме? Басқа жұмыстарыңыз жоқ па? Жоқ, облыстық прокуратура өте көп ауқымды жан-жақты жұмыстар атқарып жатыр. Бірақ біз өзімізге нақты бағдар қойдық осы жылға жасөспірімдердің құқықтарын қорғау деген. Нәтиже бар ма? Нәтиже бар. Мысалы жағасыз мысал келтіріп кетті деп жатсыз. Мысал келтірсек, мысалы ауданда бір аудан, өзіміздің жаға облыс аумағында бір ауданда өзінің өгей әкесі өзіне ішімдік сатып алу үшін 8 жасар баланы қайыршылдыққа дүкен алдында қойған. Бұл факті бойынша біз қылмыстық іс қозғап, қазір тергеліп жатыр. Яғни қылмыстық кодексінің 130-шы бабының 3-шы бөлігімен кәмелетке толмаған адамды қоғамға жат әрекет жасауға тарту деген бап бойынша. Тағы бір мысал, осы мобильдік топ арқасында біз тапқан мысалымыз, ол жабық баланы өз әкесі жаға ұрып соғуға алған, сол баланы біз жабық бас миының жарақаттану диагнозымен ауруханаға жатқыздық. Ол әкеге қатысты қылмыстық кодексінің жағаға қинау фактісімен 110-шы бабымен қылмыстық іс қозғалып жауапкершілікке тартылып жатыр. Қазір бақылауда ұстап отырсыздар, иә? Әрине. Енді тағы да бір өзекті мәселе, жалпы облыста қоғамдық тәртіптен бөлек жол қауіпсіздігі де жиі қаузалып жатады, өздеріңізге жақсы мәлім. Осыған байланысты қандай жұмыстар жасалып жатыр? Енді біз білеміз, мынау облыс аумағында үлкен республикалық тас жол жатқаннан кейін жылдамдықты асырады, ереже бұзады деген секілді. Осы тұста қандай жұмыстар бар қазір?
жалпы қоғамдық тәртіпті оның ішінде ел тыныштығын қамтамасыз ету біздің басты мақсатымыз болып табылады. Прокуратура органдары осы бағытта үйлестіруші органның төрағасы болған соң барлық мемлекеттік құзырлы органдармен бірлесіп бұл бағытта да жұмыс жасалып жатыр. Атап айтсақ біз расында да үлкен тас жолдар жатыр, қала мен қала, мемлекет пен мемлекетті қосатын. Сол себепті біз өзімізге қарап бұл жағы жол жүру ережелерін бұзып, оның тарапынан үлкен жағы жол көлік оқиғаларына жол беріліп жатқан соң біз өзімізге тағы да бір жобаны алда мақсатқа қойып, осы бойынша да ауқымды жұмыс жасадық былтырдан бері. Солының нәтижесінде бізде облыс аумағында жағы жол көлік оқиғалары 33% төмендеді. Жарақаттандыру фактілерімен ол 26% төмендеді және 11% жағаға қаза болу фактілері төмендеді. Түсінікті, рахмет. Мынау енді әлеуметтік желіде аша қалсақ, тұрғындар тарапынан, желі қолданушылары тарапынан жалпы үнемі шағым түсіп жатады. Мынау енді облыс аумағы өте үлкен болғаннан кейін, сәйкесінше таулы қырат жерлер болғаннан кейін есірткі браконьерлері де кездесіп жатады. Осы бойынша ақпараттар енді қаулап жүр шыны керек. Бұл бағытта қандай жұмыс атқарылды, қандай қылмыс ашылды? Бұл бағытта расында да облыс аумағында үлкен көп ондай қылмыстар тіркелуде. Ең жағы біріншісіне тоқталып өтсем, есірткі қылмыстарына қатысты жағы былтырдан бері бізде 110 қылмыстық іс тіркеліп, адамдар жағы әртүрлі жауапкершілікке тартылды. Прокуратура өз тарапынан жағы үйлестіруші кеңесінің төрағасы болғандықтан басқа құзырлы органдармен координация жасап, жеті бізде облыс аумағында зертханалар әшкерленіп, ұсталып, ол азаматтар да қылмыстық сот жауапкершілікке тартылды. Көбінесе қай елді мекендерде табылып жатады? Облыс аумағының барлық жерінде. Барлық жерінде. Жеті зертхана таптыңыздар? Иә, жеті зертхана табылды, бірақ осы Алматы маңында, бірақ шалғай мекенжайларда орналасқан, өйткені ол жағы зертхана ашу үшін өз жерде иісі болады, көп адамның көзіне көрінбейтін жерлерді іздейді ол азаматтар. Сондықтан сол бағытта жақсы жұмыс атқарылғандықтан жеті зертхана табылды. 100-ден астам заңсыз бізде одан бөлек жағаға оған профилактиканы алдын алу барысында біз жағы интернет жүйесінде ашық тұрған сайттарды осы қалай есірткі жасауға, қалай пайдалануға, қай жерден оны сатып алуға болатын сайттарды біз жағы өзіміздің талап арызымызбен 100-ге астам сайттарды жаптық. Балончик дейді ғой, сонымен краскілер. Есірткі жарнамаларының барлығын өшіріп жатырмыз. Жойып жатырмыз. Енді мынау тағы бір өзекті мәселелердің бірі, мынау облыс көлемінде үлкен резонансты жағдайлар жиі болып жатады, өкінішке қарай. Мәселен, атай кетсек, мынау Қонаевтағы қарттар үйінде өз өзіне қол жұмсады деп қайтыс болған жаңа қарттар үйінің қызмет алушысы бар. Одан кейін мынау Қарасай ауданында балалар лагерінің орнына мынау моншаға кіргізді деген секілді үлкен-үлкен сондай өзекті тақырыптар қаузалды. Осы бойынша нәтиже шықты ма, тексеріс жүргізіліп жатыр ма? Иә, әрине ол бойынша әрдайым біздің бақылауымызда. Қылмыстық істер қозғалған бұл фактілер бойынша. Бұдан жаңа сіз екі мысал келтірдіңіз. Ол мысалдан бөлек біз жаңағы Алматы қандай істер, қандай жағдайлар, қандай күнделікті тақырыптарда бақылауға алынып жатыр деп тұрсыз ғой. Сол себепті біз жаңағы Алматы облысы бөлінген соң осы бір жарым жылдың көлемінде біз өзімізге халық көкейіндегі сұрақтарды анықтауға тырыстық. Өзіміз үшін 50-ге жуық біз сұрақтарды белгілеп, барлығы халықтың мүдделеріне қатысты болған. Сіз атап өткен кейбір мәселелерге тұрғындардың көңілі толмай жатады. Яғни құзырлы орган өкілдері оның ішінде полиция қызметіне көңілі толмай шағым түсіріп жатады тікелей өздеріңізге. Енді жалпы полицияның жұмысына қандай баға берер едіңіз? Ол жерде баға бергенде енді халық беріп атады. Мысалы, біздің жұмысымызға да, полиция қызметкерлерінің жұмысына да халық береді. Бірақ расында да заң бұзушылықтар орын алғанда біз енді өз тарапымыздан қадағалау актісін енгіземіз. Бірақ енді күнделікті қылмыс көп. Олдың алдын алу мен жұмыстар атқарылуда.
бірақ расында да уақытылы арыз шағымдар неге түсіледі? Уақытылы қылмыс ашылмайды деп түсіледі. Неге қылмыс жасалады? Созылып кетеді. Созылып кетеді. Ашылмай қалады. Иә, күнделікті. Арыздар қаралмайды деп айтады мысалы. Сол себепті бізге болмаса бас прокуратура тарапына жаға түсетін арыздар көп расында да. Бірақ оны барлығымыз бірлесіп күнделікті жаға өзіміздің жиналысымызда оперативтік болмаса жағағы прокурорлық акты енгізу арқылы күнделікті жұмыстар ол жалғасуда, бірақ полиция қызметкерлері өз тараптарынан қолдарынан келгенше жағағы барлық күш қауқарын салып сол қылмыстарды ашуға әшкерлеуге жұмыс атқаруда. Біз өз тарапымыздан жағағы өзіміздің құқықтық надзорымызды белгілеп отырмыз. Сонымен қатар былтыр біздің Алматы арнасында барып түсірген болатын тұрғындардың шағымен Талғардағы мынау төбесі түсіп құлап қалған 3 миллиардқа салынған мемлекеттік бағдарламамен жүзеге асқан үлкен бір мектеп бар. Соған сіздер тексеріп жүргізген болатынсыздар. Нәтиже шықты ма екен? Расында да бұл жағдай есімде. Ол жағдай орын алды, бірақ ол жерде форс-мажор дейді ғой. Форс-мажорлық жағдай орын алған. Өйткені ол жерде жағағы жерасты сулары болған. Басында сол мектеп салынғанда ол жерасты сулары ол жерде болмағанда, жерасты сулары кейін мектеп салынып, соның бір жағына жағағы жерасты сулары аққан. Сол себепті жағағы ось дейді мектептің кішкене жағағы осы бұзылған. Топырақ отырған. Топырақ отырған, жағағы несі қабырғалары кішкене асатқы дейді берген, бірақ та ол бойынша жағағы әкімшілік тарапынан жағағы құрылыс жүргізген мердігермен бірге жұмыстар атқарылып, қазіргі таңда заң бұзушылықтар ол жерде жоқ. Қандай да бір жауапты өкілдер жауапқа тартылды ма сіздер тараптарыңыздан? Ол жерде жауапқа әкімшілік қызметкерлер ол жағағы мердігермен жұмыс істеп айыппұлға тартқан, бірақ та қазіргі таңда ол жерде балалардың қандай да бір өміріне қауіп келтіретін жағдайлар орын алған жоқ. Мектеп жұмысын жалғастырып жатыр. Иә, уақытылы өз жаға кестесімен жұмысын жалғастырып жатыр. Түсінікті, енді алға қойған қандай жоспарларыңыз бар? Әлеуметтік желіде қалай жұмыс жасайсыздар? Осыған тоқталып өтсеңіз болады, соңғы сұрағым болсын. Біз енді күнделікті жұмысымызды, сіз айтып отырсыз ғой, жаға тек қана жағағы жол көлік бұзушылық және жасөспірімдермен ғана айналысып жатсыздар ма деп. Жоқ, алға қойған мақсат көп. Олардың барлығы халықтың көкейінде тұрған сұрақтарды шешу болып табылады. Осы жылға атап айтқанда жаға 3 мәселені біз өзімізге алдағы мақсатқа қойып отырмыз. Жағағы жол көлік оқиғаларын төмендету, одан соң жағағы бақытты және қауіпсіз балалық шақ, және біз соңғы осы президентіміздің жолдауында прокуратура органдары жаға инвесторлардың жұмысын жақсарту, сүйемелдеу, қандай да бір жаға олар қолайсыз жағдайға түспеу, әкімшілік барьерлерді алып тастау деген көптеген сұрақтар туғансын, бізге инвесторлардың жұмысын жақсарту үшін тапсырма берілген. Сол бағытта біз үлкен ауқымды жұмыс атқарып жатырмыз. Ал мынау халықпен кері байланыс қалай әлеуметтік желі арқылы? Мәселен, бүгін кіріп қарасам, сіздерде әлеуметтік желідегі соңғы жазбаларыңыз 90 айының басында ғана жарияланған екен, одан кейін сайтта ешқандай жазба жоқ. Сайтта бізде Instagram парақшасы бар. Ол жерде күнделікті біз жаға халықпен келіссөз жүргізіп, және ол халықтан бізге қандай да бір арыз шағым, кері байланыс бар. Одан соң біздің жағы Instagram парақшамыз өте жаңа қарқынды, ауқымды жұмыс жасап жатыр. Одан бөлек біздің мобильдік телефондарымыз бар. Ол жерде жаңа тек қана халықпен емес, одан кейін кәсіпкерлермен де. Одан соң бізде жаңа QR-код деген бар. Алматы облысы прокуратурасының QR-коды бар. Ол жерде біз әр кәсіпкерге таратқанбыз QR-код. QR-кодқа жаңа өзіңіз күнделік қолданып жүрген телефоныңызды қоссаңыз, QR-кодқа біздің Telegram ботқа кіре аласыз. Тікелей кіресіз де, қандай сұрақ бар сізде, сол сұрақты жазасыз, біз өз кезегімізде оған жауап береміз. Ол QR-кодтарын бізде облыс аумағында барлық оқу білім орталықтарында және де жаға денсаулық сақтау жаға ғимараттарында поликлиника болсын, больницалар болсын, сол жерде қандай сапасыз қызмет көрсетті ма, уақытылы жаға дәрігерлер қабылдады ма, қабылдаған жаға нәтижелері ұнамады ма, барлық сол жағдайлар бізде Telegram ботымызға түседі, біз арна жаға уақытылы соларға жауап береміз. Көп-көп рахмет, сізге сәттілік тілейміз.
Құрметті көрермен, бізге берген уақыт осымен тәмам. Келесі эфирде кездескенше, ең бастысы көзқарасыңыз түзу болсын.